Сәлеметсіңдер ме балалар, бүгін 56-шы сабақ үш таңбалы сандарға бөлу алгоритмі. Үш таңбалы сандарға бөлуді үйренесің. Бірінші есеп, есепте жауаптарды өз суретімен жазсаң, сен мәдени мұралардың қайда сақталатынын білесің. Яғни біріншісі 52070 көбейту 12. Екіге нөлді көбейтсек 0, екіге жетіні көбейтсек 14, төртін жазамыз бір ойда. Екіге нөлді көбейтсек 0, ойдағымен 1. Екіге екіні көбейтсек 4, екіге бесті көбейтсек 10. Бірді нөлге көбейтсек 0, бірді жетіге көбейтсек 7, бірді нөлге көбейтсек 0, бірді екіге 2, бірді беске 5. Енді қосамыз. Нөлдің өзі түсе 4, 7, 4, 2, 6. Келесі. 53080 көбейту 18. Бірден мына жерге жазайын. Мына жерде де сөйтіп жазуға болады. 12-ні бірден мына жаққа жылжытып, 0-ді содан кейін соңында тіркей салуға болады. Енді 8-ді 8-ге көбейтсек 64, 4-ін жазамыз 6 ойда. 8-ді 0-ге көбейтсек 0, ойдағымен 6. 8-ді 3-ге көбейтсек 24, 4-ін жазамыз 2 ойда. 8-ді 5-ге көбейтсек 40, ойдағымен 42. 1-ді 8-ге көбейтсек 8, 1-ді 0-ге көбейтсек 0, 1-ді 3-ге 3, 1-ді 5-ге 5. Енді қосамыз 4, 4 бір ойда, 5, 5. Яғни 9, соңына 0-ді тіркейміз. Келесі. 842751. 842000. А бұл бөлу екен ғой. Мына жерге сыймайды екен. Келесіні орындай берейік. 326 көбейту 23. 3-ті 6-ға көбейтсек 18. 8-ін жазамыз, бірі ойда. 3-ті 2-ге көбейтсек 6, ойдағымен 7. 3-ті 3-ге көбейтсек 9. 2-ні 6-ға көбейтсек 12. 2-сін жазамыз, бірі ойда. 2-ні 2-ге көбейтсек 4, ойдағымен 5. 2-ні 3-ге көбейтсек 6. Қосамыз 8, 9, 14, бір ойда 7. Яғни 7498. Келесі енді мына бөлуді орындайық. 842751-ді бөлеміз 27-ге. Енді бұл жерде 84-тен аламыз. 84-тің ішінде 27 3 рет бар. Көбейткен кезде 81 болады. Азайтсақ 3. Жанына 2 түсет. 32-нің ішінде 27 1 рет бар. Көбейткенде 27, азайтқанда 5, жанына 7 түседі. 57-нің ішінде 27, 2 рет бар. 2-ден берген кезде көбейтсек 54 болады екен. Азайтқанда 3, жанына 5 түседі. 35-нің ішінде 27, 1 рет бар. Көбейткенде 27, азайтқанда 8, жанына 1 түседі. 81-нің ішінде 27, 3 рет бар. 3-ті 27-ге көбейтсек 81. Азайтқанда 0. Яғни жауабы 31213. Келесі бөлі 4025-ті бөлеміз 23-ке. Яғни 4025 бөлу 23. 40-тан аламыз. Яғни 40-тың ішінде 23 бір рет бар. Көбейткенде 23. Азайтқанда 17, жанына 2 түседі. 172-нің ішінде 7 рет бар. Көбейткен кезде 161. Азайтқан кезде 1, 1 жанына 5 түседі. 115-нің ішінде 5 рет бар. Көбейткенде 115. Азайтқанда 0 болады. Енді мына біріншісінде е. Былай жазып қояйын, сіздерге түсінікті болу үшін. Мына жерде е әрпі. Мына жерде и әрпі. Мына жерде з әрпі. Мына жақта у әрпі. Мына жерде м әрпі. Енді өз суретімен
жазатын болсақ, кішкентай сан бізде мына жерде 175, яғни м. 175. Одан кейін 175 м деп жазайық. Одан кейін бізде мына жерде 7498 у әрпі. Одан кейін бізде 31213 з әрпі. Одан кейін бізде 624740 е әрпі. Және де соңғысы бізде 955440 дегеніміз қысқа и әрпі. Ал енді бұл жерде әріптерді емес, яғни мәндерін өсу ретімен орналастырдық. Енді жандарына әріптерінде жазып қойдық. Енді осыны бітіп оқып шықсақ, бізде музей деген сөз шығады екен. Музей. Жауабы болады музей. Келесі екінші есеп түсіндіре отырып есепте. Яғни 68040-ты бөлеміз 216-ға. Бұл жерде 681 бірліктен аламыз. 681 бірліктің ішінде 216 3 рет бар. 3-ті 216-ға көбейтсек 648. Азайтқан кезде 2, мына жерде 3 болады. Жанына 4 түсет. 324-тің ішінде 1 рет бар. Көбейткенде 216. Азайтқан кезде мына жерде 14-тен 6-ны азайтсақ 8. Бірден бірді азайтсақ 0, және де мұнда 1, жанына 0 түседі. 1080-нің ішінде 5 рет бар. Көбейткенде 1080, азайтқанда 0. Келесі. 59392 бөлу 512. Бірден 593 бірліктен аламыз, 1 рет береміз. 512 болады. Азайтқанда 1, 8, жанына 9 түседі. 819-ның ішінде 1 рет бар, көбейткенде 512. Азайтқанда 7, 0, 3, жанына 2 түседі. 3072-ның ішінде 6 рет бар, көбейткенде 3072. Жауабы 0-ге тең болады. Келесі 46305 бөлу 147. Яғни бұл жерде 463-тен аламыз. 463-тің ішінде 3 рет бар. Көбейткен кезде 441. Азайтқан кезде 2, 2. Жанына 0 түседі. Ішінде 1 рет бар. Яғни 147. Азайтқан кезде 3, мұнда 7. Жанына 5 түседі. 735-тің ішінде 5 рет бар. Көбейткенде 735. Азайтсақ 0 болады. Келесі үшінші есеп 79496-ны бөлеміз 152-ге. Енді бұл жерде 794-тен аламыз, ішінде 5 рет бар екен. Көбейткен кезде 760 болады екен. Азайтқан кезде 4, мұнда 3 түседі. Жанына 9-ды түсіреміз. 349-дың ішінде 2 рет бар екен. Көбейткен кезде 304 болады. Азайтқан кезде мына жерде 5, мұнда 4. Жанына 6 түседі. Яғни 456-ның ішінде 3 рет бар. Көбейткенде 456, азайтқанда 0 болады екен. Енді бірден осыны көбейтіп тексеріп көрейік. 152 көбейту 523. 3-ті 2-ге көбейтсек 6, 3-ті 5-ке көбейтсек 15, 5-ін жазамыз бір ойда. 3-ті 1-ге 3 ойдағымен 4. 2-ні 2-ге көбейтсек 4, 2-ні 5-ге көбейтсек 10, 0-ін жазамыз бір ойда. 2-ні 1-ге көбейтсек 2, ойдағымен 3. 5-ті 2-ге көбейтсек 10, 0-ін жазамыз бір ойда. 5-ті 5-ге көбейтсек 25, ойдағымен 26, 6-ын жазамыз 2-сі ойда. 5-ті 1-ге көбейтсек 5, ойдағымен 7. Енді қосамыз 6, 9, 4, 9, 7. 79496.
Яғни дұрыс орындалғанына көзіміз жетіп тұр. Келесі. 113122. 113122. 113122 бөлу 347. Яғни бірден 1131-ден аламыз. Яғни ішінде 3 рет бар екен. Көбейткен кезде 1041 болады екен. 1041 азайтқан кезде 0, мында 990 болады. Жанына 2 түседі. 902-нің ішінде 2 рет бар. Көбейткен кезде 694 болады екен. 902-ден 694-ті азайтсақ, 8, мына жерде 0, мында 2, мына 2 түседі. Яғни 2082. 2082-нің ішінде 6 рет бар. Көбейткен кезде 2082 болады. Азайтсақ 0. Енді осының бірден дұрыстығын тексеріп көрейік. 326-ны көбейтеміз 347-ге. 7 жердегі 6-ың 42, 2-сін жазамыз 4 ойда. 7 жердегі 2-ың 14 ойдағы мен 18, 8-ін жазамыз 1 ойда. 7 жердегі 3-ың 21 ойдағы мен 22. 4 жердегі 6-ың 24, 4-ін жазамыз 2 ойда. 4 жердегі 2-ың 8 ойдағы мен 10, 0-ін жазамыз 1 ойда. 4 жердегі 3-ың 12, ойдағы мен 13. 3-ке 6-ны көбейтсек 18, 8-ін жазамыз 1 ойда. 3-ке 2-ні көбейтсек 6, ойдағы мен 7. 3-ке 3-ті көбейтсек 9. Енді қосып шығамыз. 2, 2, 1 ойда, 10, 11, 1 ойда. Мына жерде 10, 12, ойдағы мен 13, 3-ін жазамыз 1 ойда. 10, ойдағы мен 11. Яғни 113122 дұрыс шығып тұрғанына есептелгеніне көзіміз жетіп тұр. Келесі 264410-ды бөлеміз 386-ға. Бұл жерде бірден 2644 бірліктен аламыз. Себебі 264 бірліктің шамасы келмейді. Сондықтан 6-дан береміз. Көбейткен кезде 2316 болады. 2316 азайтқан кезде бізде 8, 2 және мында 3 болады екен. 328 жанына 1 түседі. 3281-дің ішінде, яғни 8 рет бар екен. Көбейткен кезде 8-ді 386-ға көбейтсек 3088 болады. Азайтқан кезде 3, мына жерге 9, мында 1 болады. Жанына 0 түседі екен. Яғни 1930-дың ішінде 386 5 рет бар. Көбейткен кезде 1930, азайтқан кезде 0 болады екен. Енді дұрыстығын тексеріп көрейік. 685 көбейту 386. 6 жердегі 5-ің 30, 0-ін жазамыз 3 ойда. 6 жердегі 8-ің 48, ойдағы мен 51, 1-ін жазамыз 5-і ойда. 6 жердегі 6-ың 36, ойдағы мен 41. 8 жердегі 5-ің 40, 0-ін жазамыз 4-ті ойда. 8 жердегі 8-ің 64, ойдағы мен 68. 8-ін жазамыз 6-ті ойда. 8 жердегі 6-ың 48, ойдағы мен 54. 3 жердегі 5-ің 15, 5-ін жазамыз 1 ойда. 3 жердегі 8-ің 24, ойдағы мен 25, 5-ін жазамыз 2-ті ойда. 3 жердегі 6-ың 18, ойдағы мен 20. Енді қосамыз 0, 1, мына жерде 13, 14, 4-ін жазамыз 1 ойда. Мына жерде 8, 13, 14, 4-ін жазамыз 1 ойда.
беске бір алты болады, мына екінің өзі түседі. Яғни дұрыс есептелгеніне көзіміз тағы да жетіп тұр. Келесі төртінші есеп, есептердің шартын сұрақпен толықтырып, оны шығар. Енді бізде бұл жерде туристік бағдардың ұзындығы 480 километр. Туристер автокөлікпен жүруге шешім қабылдады. Олар 85 километр сағат жылдамдықпен 2 сағат жүрді. Және де қалған яғни ара қашықтық қанша? Қанша ара қашықтықты жүріп өтті яғни қалғаны? Бұл жерде келесі төртінші есеп, есептің шартын сұрақпен толықтырып, оны шығар. Туристік бағдардың ұзындығы 480 километр. Туристер автокөлікпен жүруге шешім қабылдады. Олар 85 километр сағат жылдамдықпен 2 сағат жүрді. Яғни қалған арақашықтықты олар қандай арақашықтықты жүріп өтті деген сұрақ қойсақ болады, иә? Бұл жерде бірінші біз Сібірді тауып алуымыз қажет. Сібірді. Яғни 85 километр сағатқа көбейтеміз 2 сағатты. Сонда бізде Сібір анықталады. Бұл дегеніміз 170 километр болады екен. Ал енді барып С2-ні анықтаймыз. С2 дегеніміз, яғни 480 километрден азайтамыз 170 километрді. Бұл дегеніміз 310 километр екен. Яғни қалған ара қашықтық 310 километр қалған екен. Әлі жүріп өту тиіс 310 километрді. Яғни С2 тең 310 километр деп жазамыз. Келесі бесінші есеп, музейге 550 теңгеден 48 балалар билеті сатып алынды. Есептесу үшін ішінде 50 мың теңгесі бар банк картасы ұсынылды. Содан соң әр балаға 500 теңгеден кәдесый сатып алу керек болды. Карточкада қалған ақша кәдесыйлар сатып алуға жетеді ме дейді. Енді бірінші бұл жерде біз 48-ді көбейтек 550-ге. Бұл дегеніміз 26400 болады екен. 26400. Енді 50 мың теңгеден мына 26400-ді азайтайық. Яғни бізге кәдесыйға ақшамыз жетеді ме екен? Яғни қалған ақша 23600 болады екен. 23600. Ал енді кәдесиді есептеп көрейік. 48 көбейту 500. Бұл дегеніміз 24000 болады екен. 24000 теңге болады екен. Ал бізде қолымызда бары 23600. Әрине балалар, бұл жетпейді я кәдесиға. Себебі қараңыздаршы, 24000 үлкен 23600-ден. Одан қоса егер 24000-нан 23600-ді азайтсақ, бізге ровно 400 теңге жетпей тұр. Жетпейді кәдесиға. Енді бұл жерде жауабы карточкада қалған ақша жетеді ма дейді. Жоқ, карточкада қалған ақша жетпейді. Қалған ақша жетпейді. Жетпейді.
Келесі 6-шы есеп, амалдар бойынша жаз және есепте. 13440 бөлу 32 бөлу 7 қосу 7 көбейту 123. Енді бұл жерде 13440-ты 32-ге бөлсек, бізде 420 шығады. 420-ны мына 7-ге бөлсек, бізде 60 шығады екен. 60. Енді қосамыз. 7-ні 123-ке көбейтсек, бізде 861 шығады екен. 861. Енді екеуін қосатын болсақ, 921 шығады жауабы. Келесі. 1638 бөлу 39 қосу 13284 бөлу 36 және де бөлу 1. Бұл жерде бірінші жақшаның ішін орындаймыз. Өздеріңіз білесіздер, бірінші бөлу, бөлу және де қосу болады. Егер мына бөлулерді орындасақ, мына жерде 1638-ді бөлсек 39-ға, ол дегеніміз 42. Ал мына жерді бөлетін болсақ, жауабы 369 болады. Яғни 42-ні 369-ға қоссақ, 411 болады екен. 411-ді бөлеміз 1-ге. Жауабы 411 болады. Келесі 509 көбейту 603, азайту 999999 бөлу 11-ге, қосу 3982. Мына жерге 4-ші амал деп жаза салайын. Бірінші көбейту, бөлу, бөлу, мына осылай болады. Ал енді бұл жерде бірінші әрине біз көбейтеміз. Егер 509-ды 603-ге көбейтсек, 306927 шығады. 306927 деп жазып алайықшы, шатаспай тұрғанда. 306927. Енді 9999-ды бөлсек 11-ге, 90909 шығады екен. 90909 шығады екен. Енді оған қосамыз 3982-ні. 3982-ні. Жауабы болады 220000. Келесі жақша ішінде 90050 азайту 219 көбейту 380 қосу 190 бөлу 90 болады. Бұл жерде мына жерде бірінші көбейту, екіншіні бөлу, одан кейін азайтып, одан кейін қоссақ болады екен. Енді мына жерде 90050 азайту 219 көбейту 380 қосу 190. Бірінші көбейтеміз, одан кейін қосамыз, одан кейін азайтамыз. Сондықтан бұл жерде былай болады. 219-ды көбейтсек 380-ге, ол дегеніміз 83220 болады. Яғни 90050-ден азайтамыз 83220-ны. 220-ны және де оған қосамыз мына 190-ды. 190-ды қосамыз. Және де бөлсек, мынаны жақшаға ала салайық. Бөлсек мына 90-ға. Жауабы бізде 78 шығады екен. Но жақша бізде. Келесі. Келесі. 302281 азайту 12000
649 бөлу 48 қосу 3966. Яғни бұл жерде бірінші жақшаның іші орындалады міндетті түрде. Бұл жерде жақша орындалады, одан кейін бөлу, одан кейін қосу. Жақшаның ішінде бізде 289632 шығады екен. Жарайды, оны да бірден жаза салайық мына жерге. 289632-ні бөлеміз 48-ге. Қосамыз 3966-ны. Сонда жауабы болады 10000. Келесі. Жақша ішінде 21000. Азайту 308, көбейту 29, бөлі 4, қосу 14147, бөлу 47. Енді бірінші жақшаның ішін орындайтын болсақ, көбейту, азайту, одан кейін бөлуді орындаймыз, одан кейін мына бөлу, одан кейін мына қосу орындалады. Енді бірінші жақшаның ішін орындасақ, мынаны 309-ды 29-ға көбейтетін болсақ, бізде болады 8932. Яғни 21000-нан 8932-ні азайтсақ 12068 шығады. 12068-ді бөлейік 4-ке. Былай жазайық оны бірден. 12068-ді бөлеміз 4-ке. Қосу. Яғни бұл жерде 14147-ні 47-ге бөлсек 301 болады екен. 301. Енді 12068-ді 4-ке бөлсек 3017. Оған қосамыз 301-ді. Қосқан кезде мәні 3318 болады екен. 3318. Мінекей балалар, 6-шы есеп. Көшірген кезде мұқият болып көшіріңіздер. Жетінші есеп, өрнек бойынша есеп құрастыр. Барлығы 98000 теңге, билет 308 теңгеден 41 дана. Яғни бізде қанша ақша және қалады екен 98000 теңгеден. Осыны санап көрейік. Бұл шешуі. Яғни былай жазамыз, тура осы өрнекті жазамыз кітаптағы. 98000-нан азайтамыз, 308-ді көбейтеміз 41-ге. Бұл дегеніміз 98000-нан, на билетті есептеп алатын болсақ, 12628 болады. Сонда қалған ақша 85372. 85372 теңге қалды. Жауабы қалды 85372 теңге. Келесі 9-шы есеп, периметр мен ауданын тап. А нұсқасы қабырғаларының ұзындығы 25 мм болатын шаршысыз. Яғни мінекей мен шаршы сызып қойдым. Енді осы шаршының периметр мен ауданын табайық. А тең 25 мм, яғни периметрі белгісіз. Периметрін табу үшін А қосу, А қосу, А қосу, А деп есептейміз. Неге? Себебі бұл шаршы болғандықтан. Енді P тең 25 мм, қосу 25 мм, қосу 25 мм, қосу 25 мм дегеніміз 100 мм-ға тең. Енді
ауданын табатын болсақ, ол дегеніміз а көбейту а, яғни s-тен 25 миллиметрді көбейтеміз 25 миллиметрге. Бұл дегеніміз 625 миллиметр квадратқа тең. Келесі а нұсқасы ұзындығы 30 миллиметр, яғни а тең 30 миллиметр, б тең 55 миллиметрге тең. Тік төртбұрыш сыз дейді. Мінекей тік төртбұрышты сыздық. Енді жазып алдым. Бұның периметрін табам. Яғни а қосу б қосу а қосу б болады. П тең 30 қосу 55 қосу 30 қосу 55. Бұл дегеніміз 170 миллиметрге тең. П тең 170 миллиметр. Енді бұның ауданын есептеп табу үшін көбейтеміз. А көбейту б. 30 миллиметр көбейту 55 миллиметр. Бұл дегеніміз 1650 миллиметр квадратқа тең. Ауданы тең 1650 миллиметр квадрат. Оныншы есеп, егер текшелерінің қабырғасы 6 сантиметр болса, берілген фигуралардың көлемі қанша болады дейді. Номер 10-ші есеп деп жазайық, яғни а тең 6 сантиметр дейміз. Саны яғни 23 текше болады екен, 23 текше. Енді бұл жерде бізге көлемін анықтау керек. Бірінші, мына кішкентай бір текшенің көлемін анықтап алайық. Ол үшін а көбейту а көбейту а болады. Яғни 6 сантиметр көбейту 6 сантиметр көбейту 6 сантиметр. Бұл дегеніміз 216 сантиметр кубқа тең. Енді бұл жерде жалпы үлкен текшенің көлемін анықтау үшін 216-ны 16 сантиметр кубты көбейтеміз 23 текшеге. Бұл дегеніміз 4968 сантиметр кубқа тең. Ал енді ән нұсқасына келетін болсақ, бұл жерде жалпы саны бізде жоқ, қабырғасы 6 сантиметр, және де саны бізде 12 текше екен. 12 текше. Бұл жерде де бір текшенің көлемін өлшейтін болсақ, яғни 6 сантиметр көбейту 6 сантиметр көбейту 6 сантиметр. Бұл дегеніміз 216 сантиметр кубқа тең болады. Және де енді жалпы осы фигураның көлемін өлшейтін болсақ, 216 сантиметр кубты көбейтеміз 12 текшеге. Жауабы 2592 сантиметр куб. Мінекей осылай жазасыздар. Келесі 10-шы есепті шығаратын болсақ, 39445 бөлу 245 бірден 394 бірліктен аламыз. Яғни ішінде бір рет бар екен. Бірде 245-ке көбейтсек 245. Азайтқанда 14-тен 5-ті азайтсақ 9. Мына жерде 8 қалды. 8-ден 4-ті азайтсақ 4 болады екен. 49, мында 3-3-тен 2-ні алсақ 1, яғни 149 жанына мына 4 түседі. 1494-тің ішінде 6 рет бар екен. Көбейткен кезде 1470 болады екен. Азайтқанда болады 24, жанына 5 түседі. 245-тің ішінде 245 1 рет бар. Көбейткенде 245, азайтқанда 0 болады. Енді бірден дұрыстығын тексерейік, яғни 245 көбейту 161. Бірді 5-ке көбейтсек 5, бірді 4-ке 4, бірді 2-ге 2. 6-ны 5-ке көбейтсек 30, 0-ін жазамыз 3 ойда. 6-ны 4-ке көбейтсек 24, ойдағымен 27, 7-сін жазамыз 2-сі ойда. 6-ны 2-ке көбейтсек 12, ойдағымен 14. Бірді 5-ке көбейтсек 5, бірді 4-ке 4, бірді 2-ге 2. Енді қосамыз 5, 4, мына жерде
12, 14. 4-ні жазамыз бір ойда. 4, мында 4-ке 4-ті қоссақ 8, ойдағымен 9. 1-ге 2-ні қоссақ 3. Яғни 39445. Келесі 372384-ті бөлеміз 432-ге. Бірден 3723-тен аламыз. Бұл жерде 8 рет береміз. 8-ді 432-ке көбейтсек 3456 шығады екен. Яғни азайтқан кезде 7, мында 6, ал мына жерде 2 болады екен. Жанына 8 түседі. Яғни 2678-дің ішінде 6 рет бар екен. 6-ны 432-ке көбейтсек 2592. Азайтқан кезде мына жерде 6 болады, мына жерде 8 болады. Және де мына 4 түседі. 864-тің ішінде 2 рет бар. 2-ні 432-ке көбейтсек 864 болады. Азайтқан кезде 0. Енді осыны көбейтіп көрейік. 432 көбейту 862. 2-ні 2-ке көбейтсек 4, 2-ні 3-ке көбейтсек 6, 2-ні 4-ке көбейтсек 8. 6-ны 2-ке көбейтсек 12, 2-сін жазамыз 1 ойда. 6-ны 3-ке көбейтсек 18, ойдағымен 19, 9-ын жазамыз 1 ойда. 6-ны 4-ке көбейтсек 24, ойдағымен 25. 8-ді 2-ке көбейтсек 16, 6-сын жазамыз 1 ойда. 8-ді 3-ке көбейтсек 24, ойдағымен 25, 5-ін жазамыз, 2-сі ойда. 8-ді 4-ке көбейтсек 32, ойдағымен 34. Енді қосамыз 4, 8, мында 17, 17-ге 6, 23, 3-ін жазамыз, 2-сі ойда. 10, 12, 2-сін жазамыз, 1 ойда. Мында 8, 9, және де 3. Мында 6, 2-ке 4, 6, мында 7 екен. 372384. Ой, бұл сіздерге көрінбей қалды. 372384. Мына жерде 7. Келесі 116736-ны көбейтеміз, 200 бөлеміз 256-ға. Яғни бірден 1167-ден аламыз. Бұл жерде 4 рет бар екен. Көбейткен кезде 1024 болады. Азайтқан кезде 3, 4 және 1. Мына жерге 3 түседі қасына. 1433-тің ішінде 256, 5 рет бар екен. 5-ті 256-ға көбейтсек 1280 болады. Яғни 1433-тен 1280-ді азайтқанда 3, 5 және 1. 153 болады, жанына 6 түседі. 1536-ның ішінде 6 рет бар екен. Көбейткенде 1536 болады, азайтқанда 0 болады. Енді көбейтіп тексеріп көрейік. Яғни 456 көбейту 256. 6 жердегі 6-ың 36, 6-сын жазамыз 3 ойда. 6 жердегі 5-ың 30, ойдағымен 33, 3-ін жазамыз 3-ші ойда. 6 жердегі 4-ың 24, ойдағымен 27. 5 жердегі 6-ың 30, 0-ін жазамыз 3 ойда. 5 жердегі 5-ың 25, ойдағымен 28, 8-ін жазамыз 2-сі ойда. 5 жердегі 4-ың 20, ойдағымен 22. 2 жердегі 6-ың 12, 2-сін жазамыз 1 ойда. 2 жердегі 5-ың 10, ойдағымен 11, 1-ін жазамыз 1 ойда. 2 жердегі 4-ың 8, ойдағымен 9. Енді қосып көрейік. 6-ның өзі түседі 3, мына жерде 10, 17, 7-сін жазамыз 1 ойда. 5, 6, мында 11. Яғни 116736 болады екен. Мінекей балалар, осымен 56-шы сабақ аяқталды.
Менімен болғандарыңызға рахмет. Маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.